Жаңалықтар уақыты, сіздермен бірге Мақпал Асубайқызы, армысыздар. Буркина-Фасо астанасы Угадугуде содырлар ел әскерінің баштабымен Франция елшілігіне шабуыл жасады. Лаңкестік әрекеттен 7 сарбаз қаза тауып, қауіпсіздік күштері 4 лаңкестің көзін жойған. Ресми өкілдердің мәлімдеуінше атыс кезінде бейбіт тұрғындар опат болмаған. Куәгерлер содырлар ғимараттарға көлікпен келіп оқ жаудырған айтады. Қазір жергілікті билік халықты сабырлыққа шақырып, оқиға болған ауданға бармауды ескертті. Әзірге шабуылды кімдер ұйымдастырғаны белгісіз. Ұлыбританияда күн күрт суытып, салдарынан 3 адам опат тапты. Оның ішінде 7 жасар қыз бар, ол жүргізушінің көктайғақтан көлікті басқара алмай үйді барып соғуынан көз жұмған. Ал елде күннің суытуына Сібір циклонынан кейін Атлант мұхитынан Эмма дауылының соғуы себеп. Осыған байланысты Уэльс пен елдің оңтүстік батысында қалың қар жауып, қауіп деңгейі қызыл түске көтерілді. Жергілікті билік мыңға жуық мектепті уақытша жабуға шешім қабылдады. Ел астанасы Лондондағы әуежайлардан көп ұшақ сапары кешіктіріліп, кейінге шегерілген. Шотландияда Эдинбург пен Глазго қаласының әуежайлары жабылды, ал Ирландияда 24 мыңнан астам үй жарықсыз отыр. Павлодар облысында көктем 2018 командалық штабтық оқу-жаттығулар басталды. Төтенше жағдайлар департаменті, коммуналдық қызмет және жергілікті атқарушы билікпен бірлесіп апатты жағдайларды жоюға қатысты өзара іс-қимыл амалдарын пысықтайды. Маусымға дайындықты облыс көлемінде алғаш болып Ақсу қаласы бастап кетті. Бұған себепте жоқ емес, жыл сайын Ертіс өзенінен жақын орналасқан үйлерді су басып, тұрғындар айтарлықтай қиындықтарға тап болады. Ақсу кентінің шеткі көшесі Ертіс алқабымен жалғасып жатыр. Көктемде тасыған өзен суы үйлерге дейін көтеріледі. Осыдан 3 жыл бұрын бір көше толық су астында қалып, тұрғындар шығынға батқан еді. Оған жаңадан салынып жатқан автокөлік жолында су жүретін құбырлардың болмауы себеп болған. Араға бір жыл салып, жағдай тағы да қайталана жаздады. Онда арнайы салынған су ағарлардың уақытында ашылмауы кедергі болыпты. Қызыл су 10-нан астам үйдің ауласын алып кетті. Судың ағысын реттейтін гидротехникалық бұл құрылғы өз кезегінде стратегиялық маңызды нысан саналады. Енді аз күнде қар еріп, сайсаланың бәрі суға толады. Судың нақты көп мөлшері осы жерге жиналады екен. Оның ағысын реттемесе, Ақсу кентіне ғана емес, қалаға да қауіп төнеді. Биылғы жылы су ағатын құрылғы қар ермей жатып тазаланды. Бұған қоса ауылды жағалай топырақ төгілген, су тасқынның алдын алуға бағытталған командалық штабтық оқу-жаттығудың өзі қауіп тудырып тұрған Ақсу кентінде өтті. Жауапты мекеме дайындығын пысықтап, техникасын түгендеумен шектелген жоқ. Ауыр техниканы пайдаланып бірталайыстың басын қайырды. Ертіс өзені тасыған кезде су жағалауға жақын тұрған үйлерге дейін келеді. Сол үйлерді судан қорғау үшін топырақ үйіп, осындай амалдар жасаймыз. Ақсу аумағында әзірге бұл ең қауіпті аймақ саналады. Осылайша Ақсу қаласы көктемгі су тасқынына дайындықты тексеріп жатыр. Барлық жауапты мекемелердің жұмысы бір арнаға тоғысқан. Металлургтер шаһарының басшылығы да жағдайды қатаң бақылауда ұстайтынын айтады. Біз кез келген сәтте шұғыл жинала аламыз. Техникада, қаржыда жеткілікті. Маусымдық қиындықтарды өз деңгейінде атқарамыз деген ойдамыз. Өткен жылы су біз күткен өзеннен емес, басқа жақтан келген болатын. Мұндай жағдай бұрын соңды болған емес, сондықтан барлық шаралар ескерілетін болады. Павлодар облысында су басу қаупы жоғары 50-ге тарта аймақ бар. Бүгінгі таңда техника бірлігімен күш құрылымдары жасақталып, кез келген апаттың алдын алуға сақадай сай тұр. Синоптиктердің болжамына сүйенсек, солтүстік шығыста күн наурыз айының ортасына қарай жылына бастайды. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Аминицкий, Хабар 24, Павлодар облысынан. Әлемдік экономиканың құрылымы қарқынды. Бұл жаһандану үдерісімен байланысы бар, барлық елдерге ықпал етіп отыр. Осы тақырып Алматыда өткен қаржы секторындағы топ менеджерлердің 5-ші саммитінде талқыланды. Сарапшылардың пікірінше, бүгінгі таңда ғаламдық экономика әр елдің өз мүддесімен ұштаса отырып дамуы тиіс. Өйткені халықаралық тәжірибелер, ережелер мен ұсыныстар белгілі бір мемлекеттің ішкі саясатының үдесінен шықпаса, ондай ақыл кеңестердің маңыздылығы болмайды. Сондықтан
тиімді экономикалық өсімге қол жеткізу үшін жеке бағдарламалар қажет. Мақсат ішкі мәселелерді шеше отырып, жаһандық сын-қатерлерге төтеп беру. Сарапшылар Қазақстан экономикасына қатысты да пікірлерін білдірді. Олардың айтуынша, алдағы бірнеше жыл бойы шикізат бағасы қалыпты болады. Дегенмен, экономикада ауа райы секілді құбылып тұрады. Сондықтан Қазақстан кез келген жағдайға дайын болу керек, дейді қаржыгерлер. Надо вкладывать людей. Адам капиталын дамытуға, білімге, мамандарды қайта даярлауға ден қою қажет. 2030 жылы мұнай дәуірі шарықтау шегіне жетіп, одан кейін төмендей бастайды. Біз қазір әлемдік экономиканың жаңа мұнайы, ол ақпарат екенін көріп отырмыз. Болашақтың экономикасында ақпаратты кім тез өңдіп, тиісті шешім қабылдай алса, сол жеңіске жететін болады. Біз осыған дайындалуымыз керек. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы алғаш рет еліміздегі медициналық мекемемен әріптестік жайлы меморандум бекті. Бұған дейін ұйым мемлекеттік деңгейде ұйымдастырылған келісім шарттармен жұмыс істесе, енді белгілі бір мекеменің негізінде денсаулық сақтауды жетілдіруге қатысты келісімге келді. Қазақстан Республикасы президенті іс басқармасы медициналық орталығы мен дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының Қазақстандағы өкілеттігі арасында меморандумға қол қойылды. Ұзақ мерзімді келісім шарт бірнеше бағыттар бойынша ынтымақтастықты арттыруды көздейді. Мысалы, денсаулық сақтау, ұзақ өмір сүру қағидаларына негізделген тәсілдер әзірлеу және енгізу мәселесін қолға алу. Сонымен қатар, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының жобалары мен бағдарламалары аясында Астанада конференция өткізу туралы да келісім бар. Меморандум негізінде 4 негізгі бағытты ұстанып отыр. Біріншісі, бұл мынау денсаулық сақтау саласына қатысты мына мемлекеттік қызметкерлердің мына тұтынушыға кешенді медициналық көмек көрсету. Екіншісі, бұл жерде мынау адам жасының ұзартылуы, емделудің соңғы сатысы емес, алдын алу мәселесін, профилактика мәселесін жетілдіру. Үшіншісі, мынау мемлекеттік қызметкердің салауатты өмір салтын ұстанатын ортаны қалыптастыру. Және төртіншісі, бұл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымына бір маманды даярлап, және сол денсаулық сақтау ұйымының мүшесі ретінде бекіту. Ертіс өңірінде рухани жаңғыру кабинеттері пайда болады. Алғашқылардың бірі облыстық оқушылар сарайында ашылды. Жаңа жоба жас ұрпақтың бойына қасиетті топырақтан шыққан тұлғалардың өнегелі өмірін сіңіруді көздейді. Осы тектес кабинеттер облыстағы 400-ге жуық орта мектепте ашылды. Павлодарда еліміздегі алғашқы IT орталықтың тұсауы кесілді. Бұрын соңды болмаған құрылым жұмысы 14-29 жас аралығындағы азаматтардың стартап жобалары мен заманауи идеяларын қолдауға бағытталған. Жас буын өкілдері, сонымен қатар робототехника бағдарламалық қамтамасыз ету, мобильді қосымшаларды жасау негіздерін тегін игеру мүмкіндігіне ие болмақ. Айта кетейік, қазіргі таңда жоғары технологияларды жетік меңгерген азаматтардың қолында. Ондағы дайын өнім бар, орталық мамандары бұл идеяларды толыққанды жүзеге асыруға қолдау көрсетіп, инвестиция тартуға көмектеспек. Болашақта цифрландыру бағытындағы арнайы зертханалар мен IT мамандарына арналған клубтарда жұмысын бастамақ. Инфолай жобасының өзектілігі ол Wi-Fi-дің Bluetooth-тың көмегінсіз сіз кез келген көлемді файлды кез келген арақашықта өте тез жылдамдықпен жібере аласыз. Жобаның бастапқы этапы жұмыс істеп тұр. Қазір ол кез келген өленді Arduino-дан басқа бір динамикке жібере алады 1 км арақашықта. Бірақ та болашақта арнайы бағдарлама жазымыз келіп тұр. Жаңа технологиялардың әлеуметтік экономикалық маңыздылығын ескеруіміз керек. Екінші жағынан, ол әрине қазір технологиялар дамып өрістік келеді, ол экономиканың дамуына жақсы мүмкіндіктер береді. Сондықтан да біз жастарымызды, жалпы азаматтарымызды жаңа мамандықтарды игеруге үйретуіміз керек. Хабарымызды жалғастырамыз. Қазақ телевизиясының 60 жылдығына орай хабар агенттігінің ардагер мамандарымен таныстыруды жалғастырамыз. Телеарнада талай жыл тыңбай еңбек еткен режиссерлер бар. Кадр сыртында қызмет етіп, 40 жыл ғұмырын отандық телевизияға арналған майталмандар кімдер? Әріптесім Назерке Абдрахманқызы таныстырады.
Ақпарат майданда тымбай еңбек ететін көзге көрінбейтін жауынгерлер бар. Олар кадр сыртында қалып қоятындықтан көзі қарақты көрерменге есімдері бейтаныс. Бірақ олар болмаса осындай репортаждармен күнделікті көрсетілетін жаналықтардың сәтті шығуы екіталай. Сондай маманның бірі Тұрсын Ыдырысова. Мындай пульттарда болған жоқ, бұның бәрін біз алдыменен ашар алдында біз бәрін үйрендік қой, бізге ағылшындар келіп үйретті мына аппаратураларды. Маманның былай таңдай қағуының себебі түсінікті. Қазақ телевизиясына небәрі 18 жасында келген ол алдымен таспамен жұмыс деген. Журналистика факультетінде сырттай оқып жүріп, бағдарламада жүргізді. Еңбек жолын бейне инженер болып бастаған ол, кейіннен режиссерлық қызметінде қыр-сырын меңгерді. Хабар агенттігі құрылғаннан бастап еңбек етіп, қаншама режиссердің кәсіби шыңдалуына үлес қосты. Мен бір сәт өкінбеймін телевизияда жұмыс істегеніме. Телевизиядан тек жаңалықтар, өзгерістер, құбылыстар талай болып, қалай өтіп кеткенін білмейді, өмірдің өтіп кеткенін. Тіпті бастыққа кезінде бір проект алсаң, мысалы программа монтаждасаң, қонтта қаласың, ұйықтамайсың да, соны 3 күн, 4 күн жүресің, соны монтаждап. Ешқандай, бүгін енді бітті, шаршап болды, бітті енді. Бітіп болып қаламызда, сосын ертегіне келгенде түк болмағандай қайтадан бастаймыз жұмысымызды. Мамандыққа деген, телевизияға деген, құбылыстарға деген, сондай енді. Сүйіспеншілік қой енді. Студия, внимание, микрофон включен. Өз ісіне деген сүйіспеншіліктің арқасында 40 жыл ғұмырын телевизияға арнаған тағы бір маман Ләззат Жолболдина. Фортепианоны жетік меңгерген кәсіби музыкант оқу бітірісімен Қазақ телевизиясына жұмысқа орналасқан. Алдымен дыбыс режиссердің көмекшісі, кейіннен дыбыс режиссер қызметін атқарды. Хабар агенттігінде 15 жыл қатарынан еңбек етіп, көрермен тағатсана күтетін жаналықтардың дұрыс дыбысталуына жауапты болды. Хотелось сказать, что накладки бывают. Эфир кезінде кішігірім қателікке жол берсем, өзімді қоярға жер таппай ыңғайсызданатынмын. Үнжырғам түсіп, үйге келген кезімде, балаларым неге бұл саланы таңдадың деп айтып жататын. Мен сол кезде бұл менің жүрек қалауымен таңдаған мамандығым екенін түсіндіретінмін. Әрине, телевизия өте үлкен жауапкершілікті талап ететін сала. Күлкісі жарасқан қос құрбы телевизияда жұмыс деген күндерін сағынышпен еске алады. Бүгінде екеуде немере тәрбиелеп, бейнеттің зейнетін көруде. Ал олардың ізін арттарынан ерген шәкірттері жалғап, бүгінде отандық телевизияның қара қазанында қайнап жүр. Назерке Абдрахманқызы, Жандос Битабар, Хабар 24, Астанадан. Мәдениет және спорт министрі Арсланбек Мұхамедиұлының Егемен Қазақстан газетінде жарық көрген «Наурыз» ең әуелі балғындарға арналу керек атты мақаласы жастар арасында қолдау тапты. Министр «Наурыз» мейрамын атап өтуге байланысты 8 ұсыныс жасады. Осыған орай астаналық 300 жас өнерпаз «Наурыз» мерекесін тойлауды бастап кетті. Елорданың өнерпаздары «Нұрлы жол» теміржол бекетінде флешмоб өткізіп, министрліктің қолдауымен жарық көрген балалар кітабын көпшілікке таратты. Аталған игі шараны астаналықтар эстафета ретінде алматылықтарға жолдады. Павлодар облысында 7-ші қысқы универсиаданың алауы жағылды. Еліміздің 36 жоғары оқу орнының абыройын қорғайтын 2000-нан астам студент спорттың 10 түрінен бақ сынайды. Айта кетсек, бұл байрақты бәсеке спортшылар саны бойынша рекордтық көрсеткішке ие. Бұған дейін осы тектес жарыстарға қатысатындар қатары 1000-нан аспайтын. Салтанатты ашылу шарасында универсиаданың алауын жағу құрметіне Оңтүстік Кореяда өткен 23-ші қысқы олимпиада ойындарының қатысушысы шаңғышы Анна Шевченко ие болды. Салауаттылықты серік еткен жастар 10 күн бойы шеберлік байқасып 426 жүлдені сарапқа салмақ. Бәсекенің бірінші кезеңінде шаңғы, қысқы президенті көп сайыс, футзал және баскетболдан жарыстар өтеді. Екінші кезең қазақ күресі, қысқа спорттық бағдарлау, армрестлинг, пауэрлифтинг түрлерін қамтиды. Оңтүстік Кореядан келе салысымен бұл жарыста бағымды сынап жатырмын. Байрақты бәсеке Ертіс өңірінде өтіп жатқанына қуаныштымын. Бұл біз үшін зор абырой. Бұл универсиада студенттік спорттың қарыштап дамуына сеп болып, спортшыларымыздың деңгейін көтерет деген сенімдемін. Бұл жарысқа біз Алматы қаласында Табаган, Шымбұлақ сияқты үлкен-үлкен қалаларда жарысқа дайындық өткізген болатынбыз. Құдай қаласа Алматыға тек жеңіспен ораламыз деген ниеттеміз. Өте жоғары дәрежеде өтіп жатыр. Әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.